Түркістан облысының Арыс қаласында 1469 тұрғын үй қайта қалпына келтірілді. Қазір шаһарда аптап ыстыққа қарамастан күні-түні 17 аймақта 7000-ға жуық құрылысшы мен 265 арнайы техника жұмыс жасауда. Жалпы мұнда 207 құрылыс компаниясы жұмылдырылған. Арысты жандандыруға жұмыла кіріскендердің қатарында Жамбыл облысы да бар. Осы өңірге тиесілі 3 секторда қазір 50 жеке тұрғын үй жөндеу жұмыстарынан өткен. Пайдалануға берілген үйлерге қайта қоныстанған арыстар әулиеаталықтарға дән риза. Бүгін атқарылған жұмыстардың бір парасын Жамбыл облысының әкімі Асқар Мырзахметов көзбен көрді. Халықпен жүздесіп арысты бірге көркейтуге шақырды. Өз аймағына тиесілі бірнеше көшені аралап, сала мамандарына тиесілі тапсырма жүктеді. Қазіргі таңда 3-ші сектор аумағында 4 құрылыс компаниясы бар. Мұндағы жұмыстарға 450-ден аса құрылысшы мен 21 техника жұмылдырылған. Олар 242 жеке тұрғын үй бойынша жөндеу жұмыстарын жүргізуде. Сондай-ақ осы аймаққа 11 көше бекітілген. Онда 312 жеке тұрғын үй мен 14 әлеуметтік және коммерциялық нысан бар. Үйдің 4 бөлмесінің потологы түскен, 3 терезесі сынған еді. Бәрі орнына қалпына келді. Патологтарын қағып берді. Мынау сарай жақта да асхананың патологы түскен еді, оны да жақсы істеді, кеуілімізден шықты. Әйтеуір үйімізге аман есен кірдік. 312 осындай үй анықталды. Сол 312 үйдің екі үйі мүлде жарамсыз, сондықтан да оны қазір сырып тастап, орнына екі үйдің құрылысы жүргізіп жатыр. Ал қалған 310 үйдің құрылысы толығымен сол жағы қайтадан қалпына келтіруге қатысты жұмыстар бүгін таңда атқарылып жатыр. Құрылыс заттары жеткілікті. Қаржы мәселесі де міне облыстың тарапынан қаржы мәселесін бәрі шешілген. Ендігі жерде сол республика тарапынан төленетін 50% ауылдарымыз мәселесімен шешіліп отыр.